Сәлеметсің келме оқушылар. Әліппе сабағын бастаймыз. 14-ші сабақ. А дыбысының жалғасы. А дыбысының әрпенің жалғасы. Балалар. Бүгін біз сіздермен суретпен жұмыс жасаймыз, балалар. Суретке қарайық. Суретте біз кімді, нелерді көріп тұрмыз. Балалар, кәне атайық. Мен біздің суретте бау бақша берілген екен, иә? Бақта не өсіп тұр, балалар, ағаштарда? Алмалар өсіп тұр, және алмұрттар өсіп тұр. Иә, балалар, алманың түсі қандай? Қызыл, дәмді. Алмұрттың түсі жасыл екен. Ал бақта не жайылып жүр? Бұзау. Лақ жайылып жүр, иә, балалар? Бақшада кімді көріп тұрмыз? Бақшада атайды көріп тұрмыз. Атай жазымен не екті? Атай қауын қарбыз екті. Атай қауын жинап тұр. Балалар, осы суретте берілген сөз заттардың сөздерінен балалар а дыбысы бар ма екен? Мысалы ағаш. Адылысы бар. Алма. Бар екен, е, балалар? Және алмұрт. Бақша. Бақ. Бар екен, е? Қауын. Қарғыз. Ата. Лақ. Бозау. Және барлық сөзде адылысы бар екен, балалар. Енді осы а дыбыстар, балалар, сөздің басында, ортасында, аяғында келеді. Ал енді осы берілген сөздерді біз оңға бөліп айтып көрейік. Ата екі буын, алма екі буын, алмұрт екі буын, қауын екі буын, қарбыз екі буын, лақ. Бұл буынға бөлініп жазылмай, себебі бір ғана дауысты дыбысы бар. Бозау екі буын, ағаш екі буын, бақша екі буын. Балалар, өздеріңіз көріп тұрғандай, а дыбысы сөздің басында, соңында, ортасында келеді балалар. Және соңында келеді екен. Балалар, енді осы сөздерден біз сөйлем құрастырып көрейік. Бақшада қауын қарбыз пісті. Ата қауын жинады. Бақта алма алмұрт пісті. Бақта бұзау лақ жайылып жүр. Балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.